Assalomu alaykum, Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев Асқарұлы. Мынау станция Ералы елді мекені кеше 18-нен бері қарай краннан су келген жоқ. Бүгін міне 21 3 күн 4 күн болды, уже жаңа су келіп халыққа су таратып жатыр. Мына не қылған масқара. Оған дейін халық мына Қазақстан темір жолының суымен жанбағып күндерін көрді. Мына будкеден темір жолдың суымен халық жанбақты. Түсінеміз, жаздың күні енді су тапшылығы бар шығар. Сендерге сарылдатып суды краннан ағызып қойын деп атқан жоқ біз. 2 сағат күніне 2 сағат кранмен жіберіңші. Тұрғындар мынандай ала сапырлыс болмайды. Ыдыстарын толтырып алады. Бізге 2 сағатқа су жіберің жазда. Көктемнің келіп ортасы, тұрғындар судан тарықты, жаз келсе болды жыл сайын, шөл қысып қара халықты, қыс бойы аққан қара су, бір күнде тоқтап қалыпты, қайғызғын жауып тастаған, су келіп тұрған арықты, қолдан жасап тапшылық, қатыгездік танытты, шелек ұстап аналар, су таба алмай зарықты, себебін ешкім таба алмай, нақты жауап ала алмай, мұңайып халық қамықты, станцияға су келмей, кезіп кеттік көшені, бұл келеңсіз жағдайды, қай әкім келіп шешеді, ішерге халық су таппай, маңдай соры беселі, мәселені шеше алмай, басшылар неткен бос еді, не қарап отыр әкімдер, халықтың басшы көсемі, білмедім қандай нақұрыс, тіршілік көзін кеседі, осы сұрақ мазалап, көкейімді теседі, жаз келсе болды неліктен, қарасу тоқтап өшеді, кәспейдің тұрып жанында, таңдайым құрғап қалуда, кенерім көп құрғады, су таппай жұтып алуға, құрғанда 2 сағатқа болмай ма жолын табуға, бәрін айтта бірін айт су жіберін ауылға.